Жыл аяқтап, жаңы жыл жақындаған сайын ел арасында 21 декабр темасы қорчу парад. Бірі бұл күні планеталар бір қатарға тізіліп, жер бетін қараңғылық қаптайды деп, елді дүрбөтсі. Айрымдары байырқы майя орусының календарының бүтіші 21 декабр, же 23 декабрға тура келіп, жер бетінде қиямат башталады деп шығышты. Мұндан ұлам ал күні қолыптонуға негіз бар бұ, же жоқ бұ деген сұрау туылады. Санчы клубының директоры Алмазбек Абышев елді дүрбілінгі салған Тибет лидері Далай Ламаның божымолдору ири державалардың қызықшылығын көздейді. Ал күні ешқандай қолыптонуға негіз жоқ дейді. Емі әлбетті бұның башында негіз ойлып тапқандар Далай Лама арқылы кетіп өтпай. Мен Далай Лама арқылы бір топ материалдар жарқа шығардым. О, Далай Лама қиын ілім боз. Асман ілімдері жөнде ілімді бардыр, бірақ бұл жолқысында алып. Артында, анын артында тұрған ири держава, ашығын айсақ Америка саясатташтырып жүрді бұл. Табиғи құрылыстар саясатташтырды да. Егер майя календары тоқтап қалған ұшыда діле, жашуа тоқтап қалмайды да. Календарды уланта тұрған оқымыштыларымыз бар біздің. Әлем интернет барақшаларында адамдардың ақыр замандан сақтан ауыз деген үмітті атай бункерлерді жазатышып, бір жұмаға жетерлік азық түліктерді және шамдарды қамдап жатышқаны туралы қабарлар жайнайды. Қырғызстанда аңшалық чоң қауіптонулар бұл болғаны менен тымызын даярдық көріп қойғандары да бар. 21 декабр деп жөн жерден айтылған жоқ. Қандайдыр бір қауіптонуға негіз бар. Ақыр заман бұл болса да климаттық чоң өзгерулердің болушы мүмкін дегендердің бірі қоғамдық ішмер Дастан Сарығұлов. Шоқшылығы негіз бар деген сұрағы, мен айтатылем, негіз бар. Албетте, біз ел, жұрт, қоғым мағылыматты болушымыз керек бұ жөнінде. Бұл мағылыматтардың негізі бар. Негізі болғанда дағы ілімі негіз бар. Ал іліміне негіз деген сұрағы жауап берелік. 26 мың жылда бір жолы. Біздің күн система планеталарменен, жерменен қошу, біздің галактиканың магнит экваторын кесіп өтеді. Бұл оқия 26 мың жылда бір жолы қайталанған оқия. Ұшыл оқия бұйыл жылдың аяғы тегі жылдың башына тұш келіп атады. Мұна ұшыл астрономиялық көрініш, жанағындай, арғандай жағымсыз божомолдорға негіз болу атады. Аның негізі емнеде? Егерде біз сынау өткөрсек, сол қолуызға чоң магнитті алып, оң қолуызға кішеке магнитті алып, өлдеден ұлды жылы отырғанда, экватарын өткенде кішеке магнит алас алып кету атады, үш жолы, төрт жолы алас алып кету атады. Қандай божомол болу атады? Мүмкін, жер планетаның магнитник ұйылдары, магнит ұйылдары орнын алмашат деген божомол болып атады. Бұл сөзсіз табиатқа тасир береді. Сөзсіз табиатқа тасир береді. Жоғарыдағы сұраумен телефон арқылы экс-муфти Чубағажы Жәлеловқа қайырылып көрдік. Дүйіне оқымыштыларының ғебірі чынелі планеталар бір қатарға тізіліп, жер жүзінде қандайдыр бір өзгерілер болуырын айтышса, Америкалық НАСА ұйымы бұл мағылматтарды жоққа шығарды. Әлеме бұл бойынша біздің оқымыштылар әмінеді. Біріншіден 21 декабрда еш қандай өзгерілер болмайды, әнткен сөйі жылыға күн системасының ортасы саманшының жолы болғандықтан күн, жер саманшының жолынан
тегерек чекес огунда айланып туруп жылга бир жолу ушундай өзгөр бир линия болот да. Ошол линияга башка планеталар бул жылы дагы мисалы үчүн туура келген жок. Ошондуктан ал жерде парапланета жок. Дагы бир катастрофа болушу мүмкүн жердин үстүндө, эгерде сырттан бир комета келип же болбосо планета келип түшсө. Ошол интернетте башка телевидениелерди коркутуп аткан Нибиру планетасы же болбосо планета X же болбосо башка астероид келет деген коркунуч жок. Анткени себеби эгерде андай келе турган болсо биз 10 жыл мурда эле көрмөкпүз. Андан сырткары ушул эң жакын коркунуч түрдө турган эң жакын планетанын жерге болгондогу баягы аралыгы 6.5 миллиард километр болуп түзүлүп турат да. Ошондуктан бул жерден эч кандай коркунучу жок. Буга чейин акыр заман болот деген маалыматтар биздин замандын 33-жылынан тарта айтылып, тагыраак айтканда акыр заман деген түшүнүк кеңири кулаш жайып, ушул кезге чейин эл оозунан түшпөй келет. Дүйнөдө ошол жылдан 2011 жылга чейин кыямат болот деп 150-гө жакын даталар белгиленген. Мисалы, инжилди изилдеген христиан дининин айрым өкүлдөрү 33-жылы жашоонун акыркы мүнөттөрүнүн көз алдынан өткөрүп жаткандыктарын билдирип, аламат башталар күндү күтүшкөн. Бактыга жараша алар күткөн күндөн дайын жок. Жыл тынч өткөн. Дагы бир мисал 1999-жылы эсептөөлөрдү жүргүзүп чыккан Билерман астрологтор жерге чоң комета түшөт деп жыл башынан айтып башташкан. Бирок ушул күнгө чейин алардын бири да ишке ашпай, адамзат аман эсен өмүр сүрүп келет. Ошондон улам 21 декабрь кадимкидей эле күн болоруна ишенели. Анткени элибизде жакшы тилек жарым ырыс деп айтылып келет эмеспи?